Солтүстік Қазақстан облысында Аманат партиясының есеп беру сайлау конференциясы өтіп, партиялықтар өз жұмысын қорытындылады. Бүгінде партия 8 ауқымды жобаны іске асырып жатыр. Бағдарламалардың тиімділігі мен нәтижесі жайында аймақтағы тілшілеріміз айтады. Соңғы 2 жылда Солтүстік Қазақстанда 369 нысан мүгедек жандар үшін бейімделді. Жоспардың бүгінде 43% орындалған. Бұдан бөлек 1000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі адам 2 қолға 1 күрек тапты. Мұның барлығы кедергісіз келешек жобасы аясында тындырылған істер. Жалпы Аманат партиясы бүгінде 8 жобаны жүзеге асырып жатыр. Жас депутат Сәлімхан Сәбитов игі істердің әлі де жалғасын табатынын айтады. Қазіргі күнде өздеріңіз білетін Flyersan компаниясы мүмкіндігі шектеулі адамдардың бірінші топтағы балаларға және көмекті сұрап жатқан бір адамдарға 50% жеңілдік беріп жатыр. Бұл біз үшін өте үлкен жеңіс деп есептеймін. Алдымызда әлі 4 жыл бар. Сол 4 жылдың ішінде бұл салада, бұл бағытта біз жұмыстарымызды жалғастыратын боламыз. Партияның сайлауалды бағдарламасы бойынша жол картасында жоспарланған 2150 шара 93%-ға орындалды. Оның іске асырылуын 9 қоғамдық кеңес бақылап отыр. Аймақта қоғамдық қабылдауда белсенді жұмыс істеп тұр. За отчетный период. Өткен 2 жылда партияның облыстық және аумақтық филиалдарының қоғамдық қабылдау бөлмелеріне 9688 өтініш келіп түсті. Олардың 48% оң шешімін тапты. Шалғайдағы ауылдық елді мекендерде мобильді қоғамдық қабылдау бөлмелерін ұйымдастырудың нәтижесін атап өткім келеді. Бұл бізге солтүстік қазақстандықтардың мұң зарынан хабардар болуға, мәселелерді тезірек шешуге мүмкіндік береді. Есептік кезеңде 521 қабылдау өткізілді. Өтініштердің 35% сол жерде шешілді. 2 жылда бір өтетін конференцияға бастауыш партия ұйымдары, депутаттық фракциялардың мүшелері және партия жанындағы қоғамдық кеңестердің басшылары қатысты. Партия хатшысы Руслан Әлішев өз сөзінде саяси кеңестердің маңыздылығына мән берді. Осындай конференциялардың барысында біз өткен 2 жылдағы сайлауалды бағдарламаларының іске асырылуын қорытындылаймыз. Сондай ақ саяси кеңестердің мүшелерін таңдаймыз. Олар әрбір аймақта сайлауалды бағдарламаның жүзеге асырылуын жіті бақылап отырады. Біз аймақтарда саяси кеңесті 65%-ға жаңарттық. Партия хатшысы Руслан Әлішев сондай ақ Есіл ауданына ат басын бұрып, ондағы Николаев ауылының орта мектебін жөндеу жұмыстарымен танысты. Сондай ақ Явлинская бастауыш партия ұйымы мүшелерімен сайлауалды бағдарламаның жүзеге асырылуын талқылады. Абзал Құрманкин, Евгений Мутль, Астана Таймс, Петропавл.